синтетикалық есірткі затын таратқан 24 жастағы жастағы ордалық азаматқа сот үкім шығарды күдіктіні полицейлер ақпан айында облыс орталығындағы мөлтек аудандардың бірінен ұстаған болатын жүргізген жедел шаралар барысында күдіктіден 13-53 грамм психотроптық заттар алынған бұл үлкен мөлшердегі синтетикалық препараттарға жатады жас жігіт мобильді қосымша арқылы тапсырыс қабылдап синтетиканы қала ішіндегі белгілі бір жасырын жерлерге салып отырған кінәлі танылған азамат 10 жыл мерзімге бас бостандығынан айыруға сотталды сот үкімі заңды күшіне енді